Барлықтарыңызға үлкен сәлем. Сіздерді Рензо Тобының және Ринго Уорлдтың атынан жаңа жылдарыңызбен құттықтаймыз. Сіздерге жаңа жылда тек бақыт, табыс, денсаулық, ұзақ өмір. Жаңа жыл сіздерге көп-көп қуанышты сәттер алып келсін. Осы өткен қыста бәріміз бірге жиналып, яғни Рензо Тобымен бірге жиналып, Шымбұлаққа барып келейік деп шештік. Шымбұлақта ешқайсымыз болмай, не лыжи теуіп білмейміз, не сноуборд теуіп білмейміз енді. Сөйтіп, оған барып, енді ол жерде негізінен енді үйреніп жатқан адамдарға, жаңадан үйреніп жатқан адамдарға әдейіге сонда бір жер бар екен. Бір кішігірім. Біз оны көрмей, бірден жаңа канатын дорога дейді, соған мініп, кеттік жоғары қарай. Аларға не болды есет? Канатын дорогамен прям ең бас жағына шығып кеттік Шымбұлақтың прям. И сөйтіп Асқар бізденді. Асқар лыжысын алып та кетті төмен қартай. Екі бұты екі жақта байынан. Құлап дома отыр іші. Басында сол кім нені, немен кәсенетін таңдап атқанда пысықсынып, әрқайсымыз алғанбыз ғой неше түрлі нәрсені. Сол мен сноуборд алдында қатты жылдамдықпен ұшып келетінімді ойлағанмын, тоқта оңай болады деп. Сөйтіп андай сугроб дейді ғой, андай қардың несі. Иә, сөйтіп тұрған ғой соған. Чпох етіп жабыс қалды. Жанболатта сноубордпен ұшып келеді да, ол қатты құлақ қалды да, сөйтіп аяғын ауыртып алды. Ең қызықтысы ертең бізде концерт болды, сахнаға шығу керек болды. Жанболаттың аяғы ісіп кеткен. Ең не істейміз, не істейміз деп мамамызға айтпай, қорқып ұрыс естейміз деп. Сөйтіп әйтеуір түні бойы емдеп, бірдемесі деп жылытып әйтеуір шықтық. Сөйтіп сіздерге тілейтініз достар, жаңа жылдан кейін осы келе жатқан жаңа жылда сәтсіздіктер азырақ болсын сіздерде достар. Бәріңізді жаңа жылдарыңызбен құттықтаймыз!